Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жыл сайынғы Қазақстан халқына жолдауында ұлт саулығы мен өскелең ұрпақтың патриоттық тәрбиесіне ерекше тоқталады. Бүгінде дене шынықтыру мен бұқаралық спорт мемлекеттің айрықша назарында. Салауатты өмір салтын қалыптастыру бағытында көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Нәтижесінде қазір елімізде спортқа қызығушы жастардың қатары жылдан жылға артып келеді. Әлемдік аренада ел абыройын асқақтатып жүрген спортшыларымыз жетерлік. Әсіресе Нұрсұлтан Әбішұлының өзі тамашалаған боксшыларымыздың әлем біріншілігіндегі жеңісі елбасы саясатының үлкен бір жемісі іспеттес. Елбасының жыл сайынғы жолдауларының арқасында біздің еліміз барлық салада дамып келе жатыр. Соның ішінде ел спорты әрдайым дамып келеді. Сосын елбасының саясатының арқасында. Елбасының саясатын бүкіл спортшылар қолдайды, және елбасының әр жылғы халыққа жолдауында осы еліміздің барлық салада мықты қалыптасып дамуына үлкен жолдамалар айтылып жатыр. Соның ішінде спорт саласы да үлкен жетістіктерге жетіп жатыр. Ал енді мына ең ақырғы олимпиаданы алатын болсақ, бүкіл әлемдегі үлкен алпауыт елдерден, көп елдерден озып, 17 миллион ғана бар қазақ елі 12-ші орынға қол жеткізді. Бұл да бір біз елбасының спортты қолдауының арқасында. Сол себептен биылғы жолдауында да көптеген жолдаулар болады. Соның ішінде Қазақстанның осы барлық саланың дамуына. Сол себептен біз осы спортшылардың атынан осы жолдауларды тыңдай отырып, өзімізде спорттың үлкен жетістікке жетуіне өз үлесімізді қосуға тырысамыз.